Заман дамып, қоғам өркендеп келеді. Әлемде бәсекелестік көкке ұшқан зымырандай аса жоғары жылдамдықпен дамып барады. Дөңгелек дүниедегі жаңалық жағаштырмай тарап үлгеріп жатыр. Технология ғылымы тереңдеп, қиялда жүрген армандар ақиқатқа айналып тұр бүгінде. Осының бәрі қалай жүзеге асты деген сауал келеді көкейге. Ойлап тұрсақ, оның жауабы қарапайым ғана екен. Ол білім, еңбек, әрекеттің арқасында. Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер. Эфирде арнайы репортаж. Біз бұл тақырыбымызда жастардың жұмыспен қамту мәселесін қозғамақпыз. Әрине, нақты жауап табамыз ба, таба алмаймыз ба, оны алдағы 15 минут көлемінде білесіздер. Бізбен бірге болыңыздар. Еліміздің тәуелсіздік алған тұсы деп алысқа бармай қоялық. Ол кездері заманның оңай болмағаны белгілі. Жұмыссыздық, құнсыздық, жоқшылық дегендер қазақтың аспанын тұмшалап тұрған ақиқат. Бертін келе еліміз еңсесін түзеп, барымыз бен нарымызды бағамдай бастадық. Өзіміздің атадан келе жатқан ауыл шаруашылығы өлмес жанға бір сеп болды сол кезде. Одан кейін білікті басшының, білімді қосшыларының арқасында жер қойнауындағы қазыналарымызды игеруді жолға қойдық. Жеріміздің асты мен үстіндегі сансыз байлықты білдік, қолымызбен ұстап көрдік, одан соң дәмінде таттық. Иә, сөйтіп аузымыз аққа жарып, біз де бой түзеп, алысқа көз тіге бастадық. Тәуелсіздіктің алғашқы 10 жылдығында тот басып, қаңырап тұрған кәсіпорындар қайта іске қосыла бастапты. Өндіріс орындары мен мекемелер қайта жөнделіп, қалалық жерлерде жаңа жұмыс орындары пайда болыпты. Білікті мамандар қажет болып, жоғарғы оқу орындарына жастар ағылып, бұрынғы жұмыссыздық азайғанның үстіне азая бастапты. Жер бетіндегі қай елдің де күш-қуаты әрекетпен нығаяды. Жұмыс істеу арқылы адамдар тіршілік етеді. Сол арқылы қоғам дамиды. Осылайша өркениетті орта қалыптасады. Біздің елдің де ендігі алға қойып отырған басты міндеттерінің бірі азаматтардың жұмыспен қамтылу мәселесін шешу. Мына шынымен де қарасаңыздар, біз нарық экономикаға көштік. Осыған байланысты жұмыс орнын ашу, жұмыс беру өз кәсіпкерлердің құқында. Енді осы соңғы жылдары шағын орта бизнестің саны 9 мыңға жетті. Олар істейтін жалпы экономикалық істейтін халықтың саны 8 миллионнан асты. Соның ішінде 2 миллионы өзін-өзін жұмысқа табу. Мысалы айтайық, базарда су тасиды, тамақ тасиды дегендей. Кезде өзі таксист болатындар бар. Өз бетімен, компания істемей өз бетімен. Сондай 2 миллионнан астам. Қазір енді елбасы өткенде соны тапсырып берді. Солардың бәрі жұмысқа тартуы. Әрине, халқымыз төрде түгел болмай, төбедегі келмейді деп тегін айтпаған ғой. Жоғары білімі жоқ азаматтарды да елге пайдасы тиетін сапалы жұмыспен қамту үлкен мақсатқа құрылған жоспар. Қазір елімізде жұмыссыздықпен күресу бағыты бойынша білдей бір министрлік айналысып жатыр. Ол Қазақстан Республикасының Еңбек және әлеуметтік қорғау министрлігі. Жыл сайын жұмыссыздықтың деңгейін төмендету үшін түрлі жобаларды қолға алып, барынша тиімді жолдарды қарастырады. Сондай ұтымды жобалардың бірі жұмыспен қамту 2020 бағдарламасы. Жалпы алатын болсақ, 2017 жылға дейін біздің Қазақстан Республикасында жұмыспен қамту жол картасы 2020 бағдарламасы іске асырылып келді. Ол бағдарлама былтырғы жылдан бастап тоқтатылып, биылғы 2017 жылдан бастап үлкен жаңа бағдарлама қабылданып отыр. Біздің республика бойынша ол нәтижелі жұмыспен қамту және жаппай кәсіпкерлік дамыту 2017-2021 жылға арналған үлкен бағдарлама. Бұл бағдарламаның негізгі мақсатының өзі сол, мынау қазіргі біздің заманның талабына сәйкес жұмыссыздардың санын азайту, оларға нәтижелі көмек жасау, если кәсібін ашып, өзінің жаңағы кәсіптік бір шаруамен айналсам деген адам болса, соған жол ашу болып табылып отыр. Біздің елде жұмыссыздықтың алдын алатын бірден бір құрал ол кәсіпкерлікті дамыту екен. Сонда ғана біз үлкен белестерді бағындырып, қиын өткелдерден сүрінбей өте аламыз. Қазақ бай болу керек. Біз кейін қалған халықпыз. Алға басып, жұрт қатарына кіруіміз керек. Басқадан кем болмас үшін біз білімді, бай һәм күшті болуымыз керек. Білімді болуға оқу керек, бай болуға кәсіп керек, күшті болуға бірлік керек. Осы керектердің жолында жұмыс істеу керек. Ахмет Байтұрсынұлы. Алматы қаласында мынау әсіресе жастардың жұмыссыздық саны өте көп болатын. Былай айтқан уақытта жаңа статистикалық сараптамаға
қарайтын болсақ, 7.3% жастардың жаңа жұмыссыздығы болатын болса, жаңа жол картасы арқылы оны 6.8, 6.7, 5%-ға дейін түсіруге жол берді. Биыл, яғни 2017 жылды Алматы қаласын жастар жылы деп белгілеген екен. Себебі әрбір үшінші қазақстандық студент еліміздің ең ірі мегаполисінде білім алады. Осыған орай, мұнда жастарды біліммен, жұмыспен қамту мәселелерін шешу бірінші кезекке қойылмақ. Оқу орындарының түлектері енді заң бойынша бұрын распределение болушы еді, бөлі жұмысқа бар деген дейді. Қазір ондай қойды, бірақ дегенмен де қазір оқу орындар, кәсіп орындар мен практика жөнінде өткен кезде солымен келіп шығып отырып, болашақта біз айтамыз, қазірден бастап балаларға айтамын, бірінші курстасыңдар ма, сол жұмысқа орналасып қазір ойлау көру керек, қайқы барасыңдар дегендей. Иә, талап қою арқылы оқу орнындағы түлектердің шабытын шыңдауға болады, бірақ ол үшін мемлекет те соған лайықты мүмкіндік тудыру керек қой. Ендеше сондай жайлы жағдай жасау мақсатында үкімет түрлі бағдарламалар ұсынып жүзеге асыруды міндеттеп отыр. Мысалы айтайық, өндірісті дамытатын бағдарлама, индустриялық инновациялық бағдарлама, сол жаңа кәсіп орындар ашу, соның ішінде жаңа орындар, оларды арнайы оқытып, соны жұмыс беру, орналастыру. Ол үлкен арнайы бағдарлама. Оның кейін қазір мына даму бағдарламасының жанында арнайы оқытып, соларды жұмысқа орналастыру, әр қалада сондай бағдарлама бар. Жұмыс жүрген адамдарды оқытып, 2 ай, 3 ай, 4 ай соны жаңа білім, мамандық беру. Осындай мақсатта қазір Алматы қалалық жұмыспен қамту орталығы белсенді түрде әрекет етіп, нәтижелі жұмыстарды қолға алған екен. Жаңағы нәтижелі жұмыспен қамту жаңа бағдарламасы бойынша қазіргі таңда біздің Алматы қаласы бойынша 27 мыңға жуық адамды біз осы бағдарлама бойынша биылғы Алматы қаласы бойынша қамтуымыз керек. Оның ішіндегі 13 мыңнан артық адамды біз тұрақты жұмысқа орналастыруымыз керек. Осындай жаңағы үлкен шаруаға қазір жұмыстар атқарылып жатыр. Қазіргі таңда біздің осы жұмыспен қамту орталықтарына 14 мыңға жуық адам келіп хабарласып, соның жаңағы 9 мың адам аса адамды біз жұмысқа орналастырдық. Жұмыспен қамту 2020 бағдарламасы биыл 2017 жылдан бастап нәтижелі жұмыспен қамтуды және жаппай кәсіпкерлікті дамытудың 2017-2021 жылдарға арналған бағдарламасы болып өзгертіліпті. Енді бұрынғыдан өзгерек жүйе орнамақ. Онда жұмыс іздеген 9-11 сынып түлектерінен бастап 29 жасқа дейінгі азаматтар мен азаматшаларды жұмыспен қамту жағы толықтай қарастырылады. Әлеуметтік жұмыс орындары бар, қоғамдық жұмыс орындары бар. Оның кейін жаңағы жұмыс таппай жұмыс іздеген адамдар енді келіп бізге хабарласқан жағдай болса, біз оларды тұрақты жұмысқа орналастырмасақ, оларды жаңағы қайта даярлау курстарына жібереміз. Жаңадан жаңа бір мамандық иегерін атанып, соны қайтадан жұмысқа орналастыруға көмек жасаймыз. Ол тарапына да бізде қазір жұмыс жасалып жатыр. Қазір 922 адамға жаңағы сұраныс алынып, 43 жаңағы мамандық бойынша соған қазір біз 400-ден аса адамды оқытып жатырмыз. Ол енді жұмыс ары қарай жалғаса береді. Сонымен қатар қазір Алматы қаласы бойынша 6970 адамды қосымша тағы да сол қысқа оқу курстарына жіберу жаңағы жұмыстарына дайындық жұмыстары жүргізіліп жатыр. Егер осы жақындарына болса, ол курстар да ашылып, оған да жаңағы жібереміз. Байқағанымыздай қалалық жұмыспен қамту орталықтары бізде жұмыс бар. Бізге кел деп шақырып қана қоймай, жұмыссыз жүрген жастарды өздері іздей бастады. Тапты. Оның бірден бір дәлелі орталық әр жексенбі сайын түрлі орындарда жәрмеңкелер ұйымдастырып тұрады. Біз түсірілім тобымызбен Алматы қалалық жұмыспен қамту орталығының Әл-Мәдина мешітінде ұйымдастырылған жәрмеңкесіне тап келдік. Қасиетті жұма күнінде ұйымдастырылған жұмыс жәрмеңкесіне жиналған жастардың қарасы көп болды. Жетісудан мына қарасты Әл-Мәдина мешітінде осы жұмыссыз азаматтарды және жастарды жұмыссыз жүрген жастарға бір көмегіміз тисін деп жұмыс берушілерді шақырып, олардың бос жұмыс орындары мен жаңағы жұмысқа орналастыруға көмек көрсету. Бұл сіздердің бірінші ұйымдастырып отқан жәрмеңке емес пе? Бұл бірінші ұйымдастырған жәрмеңке емес. Орталық мешітте 3 рет өткіздік. Бұл 4-ші өткізіп жатқан осы мешітте іс-шарамыз. Осы жамағатқа, халыққа бір көмегіміз тисін, жастарға жұмыс тапсын, жаңа жұмыс берушілермен көзбе-көз сөйлесіп, өздерінің іздеп жүрген жұмыстарын табуға септігін тигізу. Мысалы, ондай бізде әр апта сайын өткізуге тырысамыз, жаңағыдай жұмысшыларды шақырамыз да, осындай жұмыс орындары бар, келіңіздер жұмысқа тұрғызып, сөйтіп адамдар жұмысқа тұрғызып жібереміз. Мына жерде қазір қандай ақпарат беріп отырсыз? Қазір біз бұл жерде мысалы әр район, әр аудан өзінің нелерін шақырып отыр, жаңа жұмыс берушілердің, сол жұмыс берушілердің орнында бос жұмыс орындары бар, алып келіп сол бос жұмыс орындарға
кіргіземіз. Жәрменкені көріп, жұмыс жоқ деген сөздің бекер екеніне көзіміз жетті. Істеймін, үйренемін, талпынамын деген адамға жұмыс табылады. Мысалы, мына жерде Алматы қаласындағы әртүрлі мекемелер және кәсіпорындар, шағын фирмалардың өкілдері отыр. Олар өздеріне қажетті маманды тауып, жұмыс ұсынғысы келеді. Кинологиялық орталығында бүгінгі күні штат санын толықтыру мақсатында кандидаттарды іріктеу мақсатында келіп отырмын осы бос орындар жәрмеңкесіне. Мұндай бос орындар жәрмеңкесіне біз үнемі қатысып отырамыз, себебі штат санын толықтыруда жұмыстар жүргізілуі тиіс біздің бөліммен. Маман керек сіздерге? Бізге көптеген мамандар керек, оның бірі кинолог мамандар. Біздің кинологиялық орталығы негізгі мақсаты мамандарды дайындау болып табылады. Мамандарды дайындау, өздеріңіз оқытасыз? Өздеріміз мамандарды оқытамыз. Тек соған ниеттеніп келсе болды? Yes, тек соған ниеттеніп келсе болды. Ниет. Ниет демекші, әңгіменің басы осы ниетке келіп тірелетіні бар. Таяқтың екі ұшы болатыны секілді, жұмыссыздықтың да екінші ұшы жұмыс істемей жүрген азаматтардың өзінде екен. Қазір әсіресе жастардың кейбірі ағыл-тегіл табысы бар, жұмысы оңай, амал болса жеңілдің үсті, ауырдың астымен жүріп істейтін істі қалайды. Бірақ ондай жұмыс қайдан бола қалсын? Мына жәрменкеге келген 50-ге тарта жұмыс беруші кәсіпорындар мен мекемелердің жұмыстары оңай емес, бірақ еңбек етіп, табыс табамын деп талпынған жан үшін таптырмайтын қызметтер. Бүгінгі күнде енді еңбек нарығында сұранысы бар. Ол жаңағы сатушы, тәрбиеші, тәрбиешінің көмекшісі, немесе жаңағы денсаулық сақтау саласында және де білім беру саласындағы және де жұмыс орындары олар газосварщиктер, жаңа плотники, слесари, столяри және де пісіруші, аспазшы сондай мамандықтарға сұраныстар бар. Бұл жәрменкеден де жолы болып, бағы жанғандар бір-бір мекеменің қызметкері болып кете барды. Ал айлығы аз екен, болмаса қолынан келмейді дегендер ақпарат тыңдап қана қайтты. Қысқасы, еңбек сүйген азаматтар осы сәттің өзінен өз өміріне пайдалы бір өзгеріс жасады. Біздің қазақты оңдырмай жүрген бір қуаныш, бір жұбаныш дегендер бар. Оның қуанышы елде бір жаманды тауып, я бір адамның бұл өзі қылмаған жаманшылығы шықса қуанады. Енді бір жұбанышы жалғыз біз бе, елдің бәрі де сүйтіп ақ жүр ғой. Көппен көрген ұлы той, көппен бірге болсақ болды да деген сөзді жұбаныш қылады. Абай Құнанбайұлы. Жұмыссыздық адамды аздырады. Жұмыссыз адам қоғамға пайдасы былай тұрсын, керісінше зиянын тигізіп жататынын көз көріп, құлақ естіп жүр. Айтар болсақ, ұрлық, қарлық, зорлық, зомбылық жасап, өзгеге залалын тигізетіндер осы жұмыссыздықтың салдарынан барады сондай іске. Асыл дініміз исламда сол үшін еңбекке, тазалыққа құмар болу керек деп түсіндіреді. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи өзінің хадис шарифінде жұмыс істеу керектігін, жұмыссыздық адамды бір құрдымға кетіретіндігін пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи көптеген хадистерінде баяндайды. Жалқаулық, жұмыссыздық бұл адамды құртады. Адамды жаңағы жаман бір шайтанның азғыруына, еріп кетуіне, ұрлыққа баруына, түрлі күнәлі істерге баруына адамды бағыттайды дейді. Сол үшін мынау әрбір адам өзінің адал еңбегімен күн көру, адал табысымен күн көруді пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уассалам насихаттаған. Ислам діні соны насихаттайды. Біз мұсылман қауымы болғандықтан пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уассаламның әрбір ісінен, айтқан сөзінен үлгі өнеге алуымыз керек. Себебі Хазрет Али салам Алланың кәләмін айтып, адамдарға не істеу керектігін, қалай өмір сүрсе дұрыс болатындығын жеткізіп кеткен. Бір ұста бар екен, ол ұста темір ұстасы екен. Темір ұстасы үнемі жаңағы темірлермен жұмыс істеген екен. Оның қолдары сондай бір жарылып кеткен, қолдары күс-күс екен. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уассаламмен амандасуға ұялады екен. Сахабаларға да өзінің қолын көрсетуге ұялады екен, өйткені қолдары жарылып тілім-тілім болып кеткен екен. Сонда пайғамбарымыз әлік сахабаны байқап жүреді екен, бірде бір кетіп бара жатқан кезде арт жағынан барып қолын былай ұстап көтеріп, мына қолдарды Алла тағала жақсы көреді деген. Яғни еңбек еткен, өз жаңағы маңдай терімен еңбек етіп жұмыс істеп жүрген адамдарды Алла тағала жақсы көреді деп пайғамбарымыз бізге осыны үлгі көрсеткен. Елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев халыққа жолдауында жұмыссыздықтың көрсеткішін азайтуды назарда ұстау керектігін баса айтқан болатын. Әрине, үкіметтік орындар да басшының бұйрығын тиянақты орындауға күш салып жатыр. Енді ел болып, халық болып осы бастамаға үлес қосуымыз керек, құрметті телекөрермен.
бір жағадан бас, бір жерінен қол шығарсақ, қазақ елі үшін алынбайтын қамал, аспайтын бес болмайтын шығар. Алла соған жеткізсін. Әрекетте берекет бар деген ана халқымыз. Бойына қажырлықты сергеткен әрбір жанның жетпейтін жетістігі, алмайтын қамалы жоқ. Еңбек етуді күнделікті мақсатқа айналдырғанда ғана біз нағыз бақытты адам боламыз. Бақытты ғұмыр кешуді кім қаламайды дейсіз? Ендеше бақытты сәттерді көбейтуге талпынайық ардақтағайын.